препаратта эндометрий қырындысы берілген. Бұл жерде біз көреміз, қалыпты эндометрий бесер грумске болады. Сонымен қатар олардың арасында бесер, яғни пішіні дұрыс емес, біртекті емес орналасатын безі жасушаларды көрімізге болады. Басқа бесер бізде кистозды түрде кеміген болып саналады. Және де ол бесердің ішінде бізде қызыл түсті гомогенді массалы секреті болады. Сонымен қатар олар пролиферацияға ұшырап, ісінген болып табылады. Міне мына жасушалар. Осының әсерінен бізде мынау негізінен мына бесердің барлығы жатырдың эндометрий қабатында орналасады дедік. Осы эндометрий қабатының бізде стромасында негізінен орналасады. Осы строманы бізде мынандай үлкен кисталы безді үлкен жасушалар қаптап кеткендіктен жатыр эндометрийінің стромасы таралған болып табылады. Осыдан біз эндометридің безді кисталы гипертрофиясы деген диагнозды қоямыз. Негізгі себеп болып нейрогормональды өзгерістер, яғни эстрогендердің мөлшері көбеюі, ол бізде эстрогендермен ұзақ уақыт терапия жүргізгенде байқалуы мүмкін. Сонымен қатар эстроген мен прогестеронның балансының бұзылуы, және де етек кіркелуінің бұзылысында осы ауру байқалады. Ақыры, егер гормональды терапияны жүргізсе, витаминдермен емдесе, сонымен қатар пайда болған, яғни кистаны электрохирургиялық және де лазерлік жолдарымен абляция және резекция, яғни күйдіріп алып тастаса, онда ақыры қайтымды болады. Ал егер де некрозға ұшыраса, ақыры қайтымсыз.